Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте дәмді беляши пісіретін боламыз. Бізге керек заттар: жылы сүт, жылы су, ашытқымызды қосамыз, дрожжи, қант, тұзымызды қосып араластырып аламыз. Одан кейін сұйық майымызды қосамыз. Бір жұмыртқамызды жарып, тағы да араластырамыз. Енді аз мөлшермен ұнымызды қосамыз да венчикпен араластырамыз. Қоюланғаннан кейін қолымызбен араластырып, жұп-жұмсақ қамыр жасаймыз. Илеген қамырымызды осындай целлофанмен жауып, 1 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. Салмасына бізге фарш және пияз қажет болады. Пиязын ұсақтап турап аламыз. Туралған пиязымызды фаршқа қосамыз. Одан кейін қара бұршымызды қосамыз, тұзымызды қосамыз. Егер де фаршымыз майлы болмаса, кішкене сұйық май қосып, жақсылап араластырып аламыз. Міне біздің салмамыз дайын болды. Енді көтерілген қамырымызды алып, беляшидің формасын жасаймыз. Қамырымызды бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Менде әр қайсысы 80 граммнан шықты. Сонда орташа формадағы беляши шығады. Егер де одан үлкен жасаймын десеңіздер, онда 100-110 граммнан қамырын өлшеп бөліп аласыздар. Осылай бәрін домалақтап аламын. Және 10-15 минуттай қалдырып қоямын. Енді қамырымызды қолымызбен үлкейтіп аламыз, одан кейін оқтаумен жайып шығамыз. Ортасын қалыңдау қалдырып, ал жан жақтарын жұқартып аламыз. Енді осылай үлкен қасықпен фаршын салып, қасығымызбен жаямыз. Одан кейін осылай жан жағын бекітеміз. Ортасы ашық болып қалуы керек. Міне біздің беляшимыздың формасы осындай болып шығады. Үстін тағы да қолымызбен басып жұқартамыз. Бәрін осылай жасап аламыз. Бір-екі рет жасағаннан кейін қолыңыз тез үйреніп кетеді.
Міне бәрін жасап дайындап алдық. Енді майымызды қыздырып, беляшимізді пісіреміз. Ортасы ашық жағын бірінші пісіріп аламыз қызарғанша, одан кейін екінші жағын пісіріп аламыз. Газымыз орташа отта болу керек. Тез пісіп кетпеу керек. Екінші жағына аударғаннан кейін сұйық майымыздан 1-2 қасықтай ішіне қосып жібереміз. Сонда беляшиміз сочный болып, дәмді болып шығады. Міне біздің өте тойымды, сочный, өте дәмді беляшиміз дайын болды. Сіздер де жасап көріңіздер. Сондай пышный болып шығады. Қазір ішін көрейік. Мінекей ішіндегі еті де өте жақсы болып піскен. Наны да піскен. Дәмді екені көрініп тұр. Және біреуін жесеңіздер, бірден тойып қаласыздар. Ас болсын.